Сәлем, достар, қалайсыздар? Олжас Оқастың кезекті шығарылымында эксперимент болады. Мен бүгін көкнар жеймін. Дәлірек айтқанда, көкнар қосылған тоқаш. Жалпы табиғатта көкнар білесіздер, ол наша күйінде, ал тамаққа, асқа оны қолдануға болады. Неге көкнар салмасы қосылған сәлем май қоспалы рулеті деп жазылып тұр. Құрамында бидай ұны, су, қант, маргарин, көкнар және ванилин бар екен. Ой, бля, оның бәрін бейту керек еді. Пойдет об одном из самых близких людей диктатора. Официальный долларовый миллиардер недавно опять засветился в западной прессе. Көкнардың тағы бір партиясын жеп алам. Әріптесім Юля алкоголі жоқ сыра ішеді, Хайнекен. Акбар досым қазір қымыз ішеді. Ал Алексей деген әріптесім квас ішеді. Ал кеттік наркомандар мен алкоголиктер. Так, прям поехали. За здоровье. Достар, біз арнайы тестер сатып алдық. Мінекей. Жазылып тұр. Тест для выявления морфина дейді. Қанның құрамында морфин бар мекен жоқ бекен, қазір мұна нәрсе анықтап береді. Мен қазір дәретханаға барамда. Білесіздер не істейтінімді? Достар, жаңағана тест жасадым. Менде жақсы және жаман жаңалық. Жақсы мен екі қабат емеспін. Ал жаман жаңалық менің қанымда морфин бар. Қазір енді Мақатаеваға барып, тағы бір тексерістен өтеміз. Атақты Мақатаев 10 көшесі, Алматы қаласы денсаулық сақтау басқармасының шаруашылық жүргізу құқығындағы қалалық дәрігерлік әлеуметтік саулық наркологиялық орталығы. Ты здесь был хоть раз? Да, был. Да? Два раза. Два раза? Один раз справку брал, один раз, когда ДТП участвовал, мне пришлось все равно, да, освидетельствовать. Вот, готов. Видите, оплатите губами. Трогайте, трогайте. Чисто, да? Конечно, нет паров алкоголя, у меня нет уже камеру выпить. Теперь спей. Да. Бардан ханда алкоголь жоп. Сразу выпить и сразу попробуй. 0-0-0-0. Алексейдің ханда алкоголь жоп. Вот, видите, зрачок у вас ровный. Никуда не отклоняется. При интоксикации, если была бы интоксикация, смотрите сюда, то были бы какие-то отклонения. Оно зрачок может дрожать, он может вот так вот, такое вот состояние, такое дрожание может показывать. Это говорит об интоксикации головного мозга. Вот видите, у вас все ровно, вы правильно двигаете глаза. Язык покажите. Ну, язык у вас чистый. Подмоги соедините носочек. Голову назад откиньте, закройте глаза, руки вперед вот так вот, распротурьте пальцы. Вот это называется форма Ромберга, да, вот он сейчас стоит ровно, не шатается, руки у него не дрожат, в принципе. А теперь вот указательный пальцем коснитесь кончика носа поочередно каждый. Вот ровно он здесь встает. Если бы у него было опьянение, интоксикация, естественно, он бы все, достаточно. Он бы шатался, пошатывался. То есть нарушения координации у него нет. Он достаточно видно, что он трезвый. Теперь, пожалуйста, вот это вот на точность, да, вы можете присесть или как хотите, достаньте, пожалуйста, с пола эту ручку. Тоже ровно достает, не шатается, нарушения координации. Авариядан кейін кінәлі адам өзінің сүдігін орнына басқа біреудің бер жүрмеу үшін дәрігерлер ол кісімен бірге кіреді дәретханаға. Қорытындысы қандай болды жәрмен? Тапсырамадан айтасыз ба? Ештеңе көрсетпеді, отрицательный көрсетпеді. Рахмет, соны білуге келдік.
Яғни, достар, егер көкінары бар тоқаш жесеңіздер, сізге ол өмірге де, басқа кісілерге де ешқандай қауіп жоқ. Рахмет сіздерге. Сонымен офиске оралдық. Доктормен әңгіме барысында менің түсінгенім, әр адамның ағзасы әртүрлі. Мысалы, кейбіреулер кішкене ғана ұрттаса да қылжиып мас боп қалады. Кейбір кісілер литрлеп бойына алкогольді сіңірсе де түк болмағандай отыра береді, құдық сияқты. Бірақ менің ақыл кеңесім, кішкене болса да ұрттасаңыз, ешқандай себеппен рөлге отырмаңыздар. Өзіңізді аямасаңыз да, басқа айналадағы кісілерді ойлап қойыңыздар. Осы эксперименттің мәтіндік нұсқасына сілтемені астында қалдырдым. Оқыңыздар, келесіде көріскенше аман сау болайық.